Ал Дубайға демалуға барған туристер бүгіннен бастап салық төлеуді бастады. Түскен қаржы 2020 жылы өтетін Экспо көрмесінің ұйымдастыру жұмыстарына жұмсалмақ. Ал халықтың миллиардтаған қаржысына өтетін біздегі Экспо-2017 көрмесінің құрылысы әлі басталған жоқ. Бүгін есеп берген Астана ЭКСПО-2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Талғат Ермегияев 2 жылдың өте аз уақыт екенін айтты. Осы уақытта 1.300.000 шаршы метрге құрылыс жұмыстарын жүргізіп, көрме өткізетін орынды әзірлеп үлгеруі тиіс. Дегенмен Ермегияев мырза кестенің жасалғанын айтып, 2016 жылға дейін барлық құрылысты аяқтап, бүкіл ғимаратты іске қосып үлгереміз деген сенімде. Я вас уверяю, в 2016 году под ключ закончим.